Ассаламу алейкум, құрметті оқушылар не бүгін сіздер 10-ші класс география сабағынан өтетіғын темамыз жер жүзі табиаты рауажлануының космослық себептері бұл тема сабақлығыңыздың 12-ші бетінде жер аспан денелері сияқты космостың бір бөлімі космос жерді орап тұрған бар болған материалық байлық космос маканда шек шекарасыз космоста аспан денелері түзілісі хәрқилы болғалықтан дүзінмелерді пайда етеді солардан бірі қияш системасы міне экранда көріп тұрғаныңыз қияш системасы яғни бұл өзінің ішіне планеталарды алады Қияш атырапында планеталары, астероидлар кометалар метеоритлерменен бір қатарды әрқилы басқа космостық денелер бар бұлар қияш системасы тізімін пайда етіп галактикамыздың қош жолы орайы атырапында айланба әрекет етеді Қияш системасынан галактика орайына шекемгі болған аралық 23-28 жарықлық жылына тең Қияш галактиканың шетірек бөлімінде жайласқан бұл жағдай жер үшін жүді қолай ол галактиканың салыстырмалы тыныш бөлімінде жайласқан һәм пайда болғаннан бері космостық апатшылыққа ұшырамай рауажыланып келмекте. құяш системасы галактика атырапында 200-220 км секунд тезілік хәрекетленеді әрекетленеді. Әм 180-220 миллион жылда бір мәрте айланып шығады міне ekкранga e'tibor берсеңіз құяштың тұрған орны яғни yani, құяш системасының тұрған орны бұл галактикамыздың лума көрінісі яғни yani, уорайға дым жақында емес алыста емес орында жайласқан һәм осы орайды 200 жүз километр секунд тездікпенен 180-220 миллион жылда айналып шығады екен жердегі 200 миллион жыл тектоникалық циклдің дауамлығы есапланады. бұл жер тұрмысындағы тектоникалық хадиселердің белгілі бір менен сұпатынатын ахметлі дәуір цикл басында жер қабығының шөгуі қалың шөгінді қатламдардың топлануы су асты вулкандарының атылуы жүз береді кейін тектоникалық хәрекетлер күшейеді таулар пайда болады материклердің сыртқы көрініслері өзгереді бұл өз кезегінде жер табиатының өзгеруіне алып келеді құяш құяш бұл жерге ең жақын болған жұлдыз есапланады. оның диаметрі бір 39 миллион километр Жүді қызған жарықлық әм ыстылық таратып тұратығын, gazlardan iborat ospon денесі есапланады. онда құyяш системасының 99%-тен проценттен аслам массасы топланған соның үшінде ол атрапындағы денелерді тарту күшіменен ұсылап тұрады ham планеталарын дерлік бір қиылы тегіслікте hәрекетленуін taminlейді құяш системасы яғни оның құрамына кіруші 8 планета 160 тан алпыстан жолдас 40 мыңнан астероид һәм 1 миллионға жақын кометадан ибарат ұсы аспан денелерінің барлығы жер табиғатына тәсір көрсетеді бірақ ең күшлі тәсір жерге құяш соң ай тарепінен болады ай ай бұл жердің табиғи жолдасы есаптанады яғни жерге ең жақын болған аспан денесі жерден 384000 км аралықта жайласқан радиусы 1738 км. километр орташа тығызлығы сантиметр кубты құрайды массасы жер массасынан 81 есеге кіші жер атырапында эллипс орбита бойлап жиgырма сутка дауамында бір айранып шығады ай суық аспан денесі болып өзінен ұсылық һәм жарықлық шығармайды Күяштан келетін нұрды қайтарған ұшында жерден бізлерге ай жарық боп көрінеді Не айды көрсеңіз болады жер атырапын эллипс орбита бойынша айланыватқан көрінісі жер пияш атарапындағы планеталардан бірі болып оның көрінісі өлшемлері тығызлығы құрамы дүзілісі ham harекетlaрі космоста жайласқан о'рнына байланыслы жердің хақиқи көрінісі геоид жер ешбір геометриялық көрініске які денеге ұсамайды. міне оқушылар экранға ұтыба берген болсаңыз оң тәрепінде жердің геоид көрінісі шамаменен яғни біздер ойлаған шерлі бұл домалақ емес екен жер бетінде геодезия картографиялық жұмыстарда геоидты өлшеу һәм есаплау қиым болғалықтан өлшеу есаплау суретлеу аңсат болу үшін жерді шар яки эллипс көрінісінде деп қабыл қылынған шеп тарафінде экраныңыздың ә, біздер осы көріністе деп қабылдаймыз негізі хаққи көрінісі геоид формада екен жер қияш атырапында сағат стрелкасына қарсы бағдарда орташа секундына 298 тоғыз бүтін оннан сегіз километр тоғыз миллион километр болған орбитаны 356 сутка 6 сағатта басып өтеді жер орбитасы құяш атрапында айлану жолы эллипс формасында соны үшін құяш пенен жер ортасындағы аралық өзгеріп тұрады жер орбитасының құяшқа ең жақын ноқаты перигели деп аталады бұл ноқатта жер һәм құяш арасындағы аралық 147 миллион километрге тең яғни міне экраныңызда көрген болсаңыз перигели, яғни біздерде 2 бесінші январ аралығында жүз береді екен ең жақын болған уақыт 147 миллион километр аралығы ал жер орбитасының құяштан ең ұзақ ноқаты болса афелий деп аталады бұнда жер менен құяш арасындағы аралық 157 миллион километрді құрайды бұл жылдың 2 бесінші июл аралықларында жүз береді соның үшінда жер орбита бойлы түрлі тездікте қозғалады екен яғни перигелиде ең тез секундына 30 бүтін оннан километр секунд афелийде болса ең пәс жиырма тоғыз үш километр секунд тезілікпенін айланады бұның ақыбетінде құяш арқа ярымшарға жылына 186 күн ал құбыла ярымшарға шарға болса 179 күн нұр шашады екен бірақ бұл жерге яғни жер планетасына келетіғын жақтылық һәм ыстылық мұғдарына тәсір көрсетпейді жер орбитасының айланаға жақын эллипсілігі себеплі жерге келетұғын ыссылықтың мұғдары өзгермейді яғни тұрақлы болып тұрады Немна суретте жерге құяш нұрының түсу мешілерін көруіңізге болады бұл жерде 22 ионда, 22 жиырма екінші декабрьде һәм үшінші суретте күн теңлесі уақыты болған 21 март һәм 23 сентябрь жағдайлары көрсетілген Жердің құяш атырапында айлануының географиялық ақыбетлері. Яғни, жер құяш атырапында айлануы. Айлануы менен күн һәм түн дауамлығы өзгереді. Құяш тұру ноқатлары, яғни 22 июн, 22 декабр аралықлары. Хәмде бәхәрге әм күзді тен күрліклер болады. Құяш арқа ярым шарға бір әпте көбірек нұр шашады жақтылық пояслары пайда болады тұрақлы ыссылық шариаты қаліптеседі муссон самалылары пайда болады лума географиялық қабықта жылылық ритмлік нызамлығы жүзеге келеді міне қияш атырапында жердің айлану көрінісі королиус күші жер алмасуының бұрушы күші болып оның тәсірінде горизонтал қозғалып атырған барлық денелер өз бағдарынан арқа ярым шарда оңға құбылай ярым шарда болса шепке ауады оның тәсірінде хауа массалары циклонлар һәм антициклонлар самаллар теңіз ағыслары өз бағдарларын өзгертеді дария сулары арқа жарым шарда оң жағасын құбылай жарым шарда шеп жағасын жеміреді жер айменен бірлікте ұлыма ауырлық орайы атырапында атарапында айланады бұл қалқу құбылысы қалқу құбылысы дегеніміз теңіз океандарда судың тасуы һәм қайтуын айтылады яғни жердегі барлық денелер айға қарай тартылуы жүз береді бұл әсіресе дүния океандарында анық сезіледі сондай ақ айдың тартыу ақыбетінде жердің өз көшері атырапында айлану тезлігі әстелеседі жердің космостағы орны оған аспан денелерінің тәсірі оның формасы һәм өлшемлері жерде тіршіліктің пайда болуын тірі организмдер үшін қолайлы орталықты һәм ең тиарғы адамның пайда болуы һәм жәмиеттің тұрақлы рауажлануын тәменлеген міне оқушылар бүгінгі тема бойынша мағлұматлар осы егер тема түсінікті болған болса үйге тапсырманы белгілеп алсаңыз болады үйге тапсырма ұсы теманы толық оқып төмендегі сұрауларға жуап бересіз бірінші құяш системасы нелерден түзілген яғни толығырақ жауап беруге әрекет етесіз екінші құяш жер табиғатына қандай тәсір көрсетеді үшінші айдың жер табиатына тәсірлерін айтып берің төртінші жердің өз көшері атырапында айлануы ақыбетінде болатығын хадиселерді дәптеріңізге жазың үйге тапсырма түсінікті болса бүгінгі сабағымызды жумақлаймыз келесі сабақта көріскенше қош, сау саламат болың.